Шығыс Қазақстан облысындағы Жескент қалашығы тұрғындардың үлкен кішісіне дейін мусиндер әулетін жақсы таниды. Бір отбасынан 6 бірдей жан осындағы тау-кен комбинатында жұмыс істейді. Ең бастысы, бәрі де өз кәсіптерінің нағыз майталман шеберлері ретінде құрметке бөленіп отыр. Бес ұлымен бірге талай толайым тірліктерді тындырып жүрген Қапан Мусиннің бірлігі мығым ұйымшыл әулет туралы Берік Көшербаев әңгімелейді. Қапан Мусин энергетика саласының тәжірибелі маманы. Ұзақ жылдар бойы өзі туып өскен Тарабатай ауданында электрик болып еңбек еткен. Осыдан 5 жыл бұрын Жезкентке көшіп келіп, кәнігі кәсібі бойынша кенішке жұмысқа орналасты. Ұлдары да осы шағын елді мекенде тұрады және әкесімен бір шахтада жұмыс істейді. Ең кіші ұлым бірге тұрады. Ана басқа 4 ұлдарым өзі жеке-жеке үйлері бар, сол жеке үйлерінде тұрады. Бәрі семьялы 4 ұлым. Мусиндер отбасында шахтер мамандығын бірінші болып отағасының тұңғышы Думан игерген. Қазір ол кен таситын арнайы техниканы жүргізеді. Екінші ұлы Телман жер астындағы темір жолдарды жөндеумен айналысады. Біз қазір жер астында шамамен 700 метр тереңдікте жүрміз. Шахтерлардың тілімен айтқанда нақ осы жер скреперный полок деп аталады. Мұнда Қапан Жүнісбекұлының үшінші ұлы Жасұлан жұмыс істейді. Ол қазылған кенді міне осындай арнайы құрылғылармен вагондарға тиеуге жауапты. Ал төртінші ұл қазір үлкен бір учаскенің мастері болып еңбек етеді. Есімі Жастілек. Тау-кенісінің арнайы оқуын тәмамдаған білдей бір металлургия маманы. Ұлдардың кенжесі Бекжан болса, әке жолын қуып электриктің оқуын оқыпты. Еңбек жолын осы шахтадан бастаған жас жігіт таяуда учаске энергетигі болып тағайындалды. Өмір ағымы солай болды, бәріміз бір жерге жиналып, бір жерде жұмыс істеп жатырмыз. Мусиндер әулеті бір дастарханда бас қосқанда әңгімеге арқау болатын тақырып ортақ. Отағасы мен ұлдар кілең кеншілердің тілімен сөйлей бастағанда бастапқыда түсінбейтінмін деп күледі Қапан ағаның жұбайы Меделхан апай. Уақыт өте келе бұл кісі де шахтерлар жұмысының қыр-сырын сырттай болса да жақсы меңгеріп алыпты. Қанша айтқанмен жер асты жұмысы не ғой енді, қиын не, тәубе деп осылар аман есен келгенше тәубе жасап отырамын. Шекара шегіндегі шағын кент тұрғындарының басым бөлігі шахтада жұмыс істейді. Бірақ бір әулеттен бірдей 6 адам өзінің өмірін осылай тау-кен саласына арнаған тек Мусиндер отбасы ғана. Амандық болса, кеншілер әулетінің қатары әлі де толыға түсетін күн алыс емес. Өйткені Қапан ағаның желкілдеп өсіп келе жатқан немерелері де нәсібін кеншілік кәсіптен іздеуге құштар көрінеді. Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстаннан.